Қонақ қақпашы допты ойынға қосады. Жанкүйерлер қарасы көбейіп келе жатыр. Аз болмайтынына біз күмән келтірмейміз. Қандай қауіпті, а? Смыковты шақырып отыр. Шығарып отыр алаңға. Жас ойыншы, болашағынан үміт күттірер ойыншы. Сондықтан Смыковқа ешқандай кінә арта алмаймыз. Қонақ қақпашы допты ойынға қосады. Жанкүйерлер қарасы көбейіп келе жатыр. Аз болмайтынына біз күмән келтірмейміз. Қандай қауіпті, а? Смыковты шақырып отыр. Шығарып отыр алаңға. Жас ойыншы, болашағынан үміт күттірер ойыншы. Сондықтан Смыковқа ешқандай кінә арта алмаймыз.